Sarımsaktın yemdik kasiyeti. Ежелгі заманнан бері адамдар сарымсақтың пайдасы тек тамаққа қосатын дәмдеу ретінде ғана болмағанын білген. Халық медицинасында бұл ащы дақыл мыңдаған жылдар бойы қолданылған. Осы уақытқа дейін көптеген ауруларды емдеуге мүмкіндік берген дәрі-дәрмектердің құрамында сарымсақ дәрумені қосылған. Осы секілді біраз халық рецепті сақталған. Сарымсақтың пайдасы туралы айта кетейік. Таудың тасты беткейлерінде өсетін өсімдіктің ерекше дәмі мен ащы иісі оның құрамындағы күкірттің болуына байланысты. Дәлірек айтқанда, күкіртті қамтитын бір маңызды зат бар. Бұл аллицин. Сарымсақ дәл осы зат арқылы өз пайдасын тегізуде. Аллицин көптеген пайдалық қасиеттері бар химиялық зат. Ол жүрек қан тамырлары, тыныс алу және иммундық жүйелердегі асқазан ішек жолдары және адам ағзасындағы басқа да аурулармен күресуге көмектеседі. Бірақ сарымсақтың емдік қасиеті тек аллицидінің арқасында деу қате пікір. Оның құрамында басқа да фармакологиялық белсенді заттар, микро және макроэлементтер, витаминдер, антиоксиданттар бар. Сондықтан сарымсақтың қаншалықты пайдалы екенін тоқтамай тізе беруге болады. Сарымсақтың басты 13 қасиеті. Қысқы уақытта әсіресе вирус пен инфекция эпидемиясы кезінде бірден ойға оралатыны осы сарымсақ. Бірақ тұмау мен суық тиюді емдеуден басқа сарымсақтың тағы қандай қасиеттері бар екенін бірі білсе, бірі біле бермейді. Ал енді бүгін сарымсақтың 13 түрлі қасиетімен бөлісеміз. Дәлірек айтсақ, сарымсақ дем өкпе, көз аурулары, гипертония, құлақ ауруы, безеу, бөртпе және басқа да түрлі ауруларды емдеуге көмектеседі екен. Бірінші, сарымсақ асқазан ішек жолы ауруларында ем. Асқазан ішек жолдары ауруларын сарымсақпен емдеу жаңалық емес. Сарымсақ бүкіл ас қорыту жүйесіне әсер етеді. Сондықтан оның жұмысын кешенді түрде жақсартып, жан-жақты жетілдіреді. Асқазан ішек жолдарының жұмысын жақсарту және ас қорыту мәселелерінің алдын алу үшін мамандар сарымсақты күнделікті шектеулі мөлшерде жеуге кеңес береді. Көкөніс құрамындағы заттар ішектердің қызметін жақсартады, ісінуді жояды, шырышты қабықтың тіркеуін жеңілдетеді және тамақтың ас қорыту процесін реттейді. Ол үшін ең маңыздысы сарымсақты қалай дұрыс жеу керек екенін біліп алу қажет. Екінші, диабет кезіндегі сарымсақтың пайдалы қасиеті. Қант диабеті бұл өте қауіпті ауру. Оны емдеу қиын болып келеді. Ауру бүкіл ағзаның жұмысын бұзады. Бүйректің, жүрек қан тамыры мен жүйке жүйесінің жағдайын нашарлатады. Өкінішке орай, сарымсақпен қант диабеті емделмейді. Десе де қант диабетіне сарымсақтың айтарлықтай пайдасы бар. Ол ауру кезіндегі көптеген жағымсыз салдардың алдын алуда көмектеседі. Әсіресе профилактика кезінде көптеген дәріханаларда сатылатын сарымсақ майының сығындысы немесе үйде дайындалған сарымсақ майын қолдануға болады. Сарымсақ холестеринді төмендетеді. Аллицин заты липопротеидтердің тотығуына жол бермейді. Мұндай тотығу атеросклерозға қауіп төндіреді. Ал сарымсақ оның алдын алатын таптырмас зат. Күнделікті қолданысқа әсіресе қандағы холестерин мөлшері жоғары адамдарға сарымсақ ұсынылады. Мысалы, осы мақсатта, яғни холестеринді түсіру үшін сүтке тұтас сарымсақ қосып ішуге болады. Бір қызығы, сарымсақтың өзінің құрамында аллицин жоқ. Бұл зат сарымсақ жасушаларының механикалық бұзылуы кезінде пайда болады. Сондықтан көптеген халық рецептілерінде сарымсақтың пайдасы барынша көп болу үшін ұсақталған дәрі-дәрмекті бірнеше минутқа қалдыру керек екенін көрсетілген. Төртінші, гипертония кезінде сарымсақтың емдік қасиеті. Сарымсақта қан мен жүрекке пайдалы болатын көптеген факторлар бар. Жоғарыда аталған аллицин сонымен қатар тамырды кеңейтетін қызмет атқарады. Гипертония кезінде жылдам көмектесетін қасиетке ие. Жалпы осы ауруға тез әрекет ете алады. Сондай-ақ осы пияз тұқымдас көкөніс тромбоциттердің жабысып қалуын болдырмайды. Тромбоциттердің жабысуы инфаркт пен инсульттің негізгі себебі екенін көпшілікке мәлім. Сарымсақ арқылы көз ауруларын емдеуге болады. Сарымсақтың құрамында С дәрумені өте көп. Сонымен қатар сарымсақ селен мен кюрцетинге бай. Сондықтан бұл пияз тұқымдасты көз инфекцияларымен күресу үшін қолдануға болады. Сонымен бірге сарымсақтың көмегімен көз айналасындағы ісінуді кетіре аламыз. Алтыншы, сарымсақ құлақ ауруларын емдеу қасиетіне ие. Құлақ ауруы кезінде сарымсақтың пайдасы ұшан теңіз. Сарымсақ
Бұл қышыма қотырды, бактериялар мен вирустарды жоятын белгілі антибиотик. Құлақтың қабынуы жағдайында сарымсақты зәйтүн майымен араластырып, құлаққа тамызуға болады. Осы ретте сарымсақ майын дайындау әдісімен де бөліскен жөн болар. Ол үшін жаңа сығылған сарымсақ шырыны мен зәйтүн майын тең мөлшерде араластыру қажет. Дәрілер бөлме температурасында сақталады, бірақ 3 күннен артық сақтауға болмайды. 7. Сарымсақ ішек құртын жояды. Сарымсақ диарея, дизентерия және өзге де әртүрлі ішек қызметін бұзатын ауруларды жақсы жоюға көмектеседі. Ол патогенді ішек микрофлорасын толығымен жоқ қылып, қабыну мен тітіркенуді болдырмайды. Яғни ішек құрттарына қарсы дәрі ретінде аталған пияз тұқымдасты пайдалануға болады. Сонымен қатар сарымсақ ауру тудыратын микроорганизмдерді жоқ қылып, сау ішек микрофлорасын қалпына келтіреді. 8. Сарымсақ суық тию кезінде де пайдалы. Суық дегенде және тұмауға қарсы сарымсақтың пайдасы көп екені бәріне белгілі. Бірақ сарымсақтың қандай пайдасы бар екені, оны қалай және қанша пайдалану керектігін бәрі біле бермейді. Жалпы осы ауруларда сарымсақпен емдеу мүмкін бе деген сұрақ туындаған шығар. Нақтырақ айтқанда, суық тиюдің алғашқы белгілері байқалған кезде түскі асқа ұсақталған 2 сарымсақ тішесін жеу инфекцияның одан әрі таралуына кедергі жасайды. Я болмаса суық дегенде арнайы сарымсақ сорпасын дайындауға болады. Сарымсақ бұл вирустық инфекциялар эпидемиясы кезінде және оның алдын алатын ең жақсы дәрі. Көкөніс құрамындағы витаминдер мен минералдар иммунитетті сенімді түрде нығайтады. 9. Пайдасы. Сарымсақтың тері үшін пайдасы мен зияны. Сарымсақ шырыны керемет бактерицидті қасиеттерге ие. Оның көмегімен 1-ші дүниежүзілік соғыс кезінде жараларды зарарсыздандырған. Бірақ сарымсақ не орным пайдалы болса, соғырлымы зиянды екенін есте ұстаған жөн. Таза түрдегі сарымсақ шырыны теріні тітіркендіруі мүмкін. Сондықтан қолданар алдында бір бөлігі судан, 1/4 бөлігі сарымсақ шырынынан тұратын су ерітіндісін дайындау қажет. 10. Пайдасы. Сарымсақ безеулерді кетіреді. Жасөспірімдердің өтпелі кезеңдеріндегі безеу бөртпелері бұл жалпы кеңінен таралған тері проблемалары. Сарымсақ, бал, куркума мен иіс майдың қоспасы безеудің пайда болуына жол бермейді. Сондай-ақ безеуден кейін тыртықтарды, оның қалып қойған орындарын тегістейді. Сарымсақтың теріге тегізетін пайдасы дәмдеуіш антибиотикалық қасиеттеріне байланысты болуы мүмкін. Бұл жағдайда папилломалардан алынған сарымсақ та пайдалы. 11. Сарымсақпен демікпені емдеуге болады. Демікпені сарымсақпен емдеуде қайнатылған осы көкөніс тісшелерін пайдаланады. Олар демікпе ұстамасының алдын алады және демалуға мүмкіндік береді. Дәрігерлер ұйықтар алдында күн сайын 1 стакан сүтпен бірге 3 сарымсақ тішесін қайнатып ішуді ұсынады. Үккіштен өткізілген сарымсақ қосылған уытты сірке суы демікпе ұстамасына тосқауыл болатын таптырмас зат. 12. Сарымсақ ұзақ өмір сүруге көмектеседі. Сарымсақтың өмір сүру ұзақтығына әсерін дәлелдеу мүмкін емес. Алайда осы пияз тұқымдастың жоғарыда аталған барлық пайдалары, оны тұрақты түрде пайдалану өмір сүру ұзақтығын төмендететін бір қатар қауіпті факторларды жояды деп айтуға болады. Осылайша сарымсақ өмір сүру ұзақтығын арттыруы мүмкін. Сарымсақтың қатерлі ісікке де пайдасы мол. Онкологияда және қатерлі ісік ауруларының алдын алу үшін сарымсақ маңызды рөл атқарады. Сарымсақты үнемі тұтыну асқазан ішек жолдарының қатерлі ісігінің ауруы даму қаупін азайтады. Бұл өсімдік ағзадағы канцерогендік заттардың концентрациясын төмендетеді. Сондықтан ол қатерлі ісік ауруының әсіресе сүт безі қатерлі ісігінің алдын алады. Енді сарымсақтың зияны да бар екенін есіңізден шықпасын. Әрбір заттың пайдасымен қатар зияны да болатыны белгілі. Егер сарымсақты белгіленген мөлшерден асырып пайдаланса, онда ас қорыту жолдарының қабығы тітіркенуі мүмкін. Сондықтан сарымсақты кім жеуге болмайтынын білу керек. Пияз тұқымдастың екінші бір кемшілігі оны жеп болғаннан кейінгі ауыздағы жағымсыз иіс. Оны бірден кетіру мүмкін емес. Сарымсақтың иісін кетіру туралы да арнамызда видео шыққан болатын, оны да қарай кетіңіздер. Бірақ тұтастай алғанда сарымсақтың пайдасы бүкіл организм үшін орасан зор. Ал сіз сарымсақты қандай жағдайда тұтынасыздар? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.